Қазір парламенттің қос палатасының бірлескен отырысы басталды. Сенат пен мәжіліс депутаттары ара-тұра бас қосатын жайттар болғанымен бүгінгі жиынның маңызы зор. Парламент ай бойы жер-жерде талқыланып келген конституцияға енгізілетін өзгерістерді саралайды. Жиынға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевты қатысуда, парламентте біздің түсілім тобы да бар. Әріптесім Елдар Бақпаевпен байланысқа шығып көрейік. Елдар, сіз тікелей эфирдесіз. Рахмет, Эльвира. Жұртшылық арасында конституциялық реформа қызу талқыға түскелі бір айдың жүзі болды. Осы уақыт аралығында заңгерлер мен сарапшылар, депутаттар мен зиялы қауым өкілдері, қарапайым халық мәні зор мәселені тереңнен саралады. Тараптардың алдына билік тармақтарының өкілеттіктерін қайта бөлу міндеті тұрды. Бүгіндегі жаһандағы жаңғыртуларға қатысты заман талабы да өзгеруде. Ол заңдылық, біз де өзгеруге тиіспіз. Сол себепті мемлекеттің де басқару жүйесі жаңғыртылатын кез келді. Әрине, бұл бір күнде қабылданған шешім емес. 25 жылда еліміз дамиды. Енді заман көшінен қалмай жаһандық сын-қатерлерге төтеп беруіміз керек. Ол үшін конституциялық реформаға өзгерістер енгізіп, атқарушы биліктің жауапкершілігін күшейту маңызды. Конституциялық реформаны депутаттар бірауыздан қолдады. Себебі қабылданған заңның іс жүзінде сапалы орындалуы тікелей атқарушы билікке байланысты. Сол себепті де Нұрсұлтан Назарбаев дәл қазір қос палатаның бірлескен отырысына жетекшілік етіп, реформаның жүйелі жүзеге асуына пәрмен бермек. Мәжіліс қабырғасындағы тағылым мол тарихи сәтте еліміздің ертең үшін маңызды шешімдер қабылданатын болады. Эльвира, әзірге бізде бар ақпарат осы, біз алдағы сағаттарда да толыққанды ақпарат тарататын боламыз. Тізгін өзіңізде. Рахмет, Эльдар. Қос палатаның бірлескен отырысы өтіп жатқан парламент қабырғасынан бізбен тікелей байланысқа әріптесім Эльдар Бақпаев шығып, осы сәтке келіп түскен соңғы ақпараттармен бөліскен болатын.